Армысыздар, ардақты ағайын, арнай эфирінде диалог. Бүгінгі хабарымыздың қонағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәндерінің мұғалімі, ұлттық мұра пікірсайыс орталығының және солтүстік фестивалі атты қоғамдық қозғалысының төрағасы Бақытжан Тұрсын. Бақытжан, хабарымызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Солтүстік фестивалі қозғалысына сіз 2016 жылдан бері төрағалық етеді екенсіз. Осы ұйыммен таныстырып өтсеңіз. Жақсы, шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Енді солтүстік фестиваль жастар қоғамдық бірлестігі, жалпы осы солтүстік өңірдегі, енді республикада бойынша да жұмыс атқаруға мүмкіндіктеріміз бар, бірақ әзіргі уақытта шеңберіміз тек осы солтүстік өңірде жүзеге асуда. Қазіргі уақытта осы солтүстік фестиваль орнесі жастар қоғамдық бірлестігі негізінде біздің ұлттық мұра пікірсайыс орталығы бар. Сонымен біз мемлекеттік тапсырыстарды орындаймыз. Оның ішінде Солтүстік Қазақстан облысы жастар саясаты басқармасының тікелей осы пікірсайысқа қатысты, шешендік өнерге қатысты көптеген іс-шараларын атқарудамыз. Енді бұл жастар қоғамдық бірлестігі сонау 2010 жылдары құрылған. Одан кейін жұмысы сәл бәсеңдеп қалған. Содан кейін біз осы қоғамдық бірлестіктің жұмысын жандандыру үшін өзім осы қоғамдық бірлестікті қолға алдым. Мен өзге лигаларда жұмыс істейтін жігіттер бар. Әсіресе орыс лигасында Арман Фрустем деген, ол да осы солтүстік өңірдің белді пікірсайысшыларының бірі. Енді өзім пікірсайыстағы тәжірибемді осы өңірдегі пікірсайысты дамытуға мүмкіндігінше жұмсап жатырмын. Енді әрине құжаттар қағаз болғаннан кейін қоғамдық бірлестіктің болуы шарт. Яғни сол арқылы сіз мемлекеттік тапсырыстарды орындай аласыз. Енді кез келген идеяны жүзеге асыру үшін қазіргі қоғамда қаржы керек. Сол қаржы мемлекет тарапынан бөлініп, біз сол қаржыны діттеген мақсатына жеткізуге мүмкіндігінше тырысып жатырмыз. Енді алдағы уақытта командамызды кішкене ұлғайтып, өзге де іс-шараларға белсене атсалысуға тырысып жатырмыз. Оның ішінде енді келер жылы білесіздер, еріктілер жылы, яғни волонтерлар жылы дейміз. Сол жылдары бірнеше жобаларға қатысып, солардың орындалуына, жүзеге асуына өзіміздің бір үлесімізді қоссақ деген ниетіміз бар. Енді бұл ұйым өзге де ұйымдармен тікелей байланыста, әсіресе Жас Отан жастар қанатымен жақсы белсене жұмыс істейміз. Өзге де өңірдегі жастар қоғамдық бірлестігімен белсенді қарым-қатынастамыз. Сонымен қатар қалалық жастар ресурстық орталығы, облыстық жастар ресурстық орталығымен тікелей байланыстамыз. Қысқасын айтқанда, жастардың дамуына үлес қосатын барлық өкілдермен, ұйымдармен тығыз қарым-қатынастамыз деп айтуға болады. Пікірсайыс деп отырсыз, жалпы пікірсайысқа өзіңіз қашан келдіңіз, қалай келдіңіз, сізді дебат несімен қызықтырды? Енді бірден керемет сөйлеп кеткен жоқпыз әрине. Мектеп қабырғасында осы балалардың бір ой айтатын жөні бар-ау деп біз осылай келіп таңдап алып кетті сыныптан. Ең алдымен бұл пікірсайыс өнеріне аса қатты қызықтым деп айта алмаймын. Нешінші сыныпта болдыңыз сонда? 11-ші сыныпта. Осылай енді мәжбүрлікпен деп айтпай қояйын, ұстаздарым көрсе ренжіп қалар. Енді осы бала бір сөйлей алады, аузында сөзі бар деп апарды. Содан басында енді ол кісілердің жазып бергендерін оқитынбыз, оқып беретінбіз, бірақ өзім ештеңе түсінбейтін. Содан уақыт өте келе бұл өнерге қызыға бастадым, қарай бастадым, зерттей бастадым. Сосын анау кейс деген өзінің элементі бар, сол кейсті өзіміз жазуға тырысып көрдік. Сол тырысқан сәттен бастап енді университет қабырғасында енді белсенді түрде айналыстым. Кәдімгідей бәсекелестік те жоғары болды. Астана қаласында Еуразия ұлттық университетінде бірнеше пікірсайыс клубтары бар. Өз Астананың өзінде де бәсекелестік өте жоғары деңгейде. Одан кейін сол қала көлемінде, жоғары облыстың көлемінде, одан республика көлемінде де көптеген жарыстарға шыға бастадық. Енді шахматтың ережесі бар ғой. Егер мықты боламын десеңіз, өзіңізден де мықты қарсыласпен сайысып көріңіз деген. Сол сияқты сол заңдылықты берік ұстанып, соның нәтижесінде осындай жетістіктерге жеттік деп айта аламын. Енді пікірсайысқа келгеніме өкінбеймін. Бүгінгі қоғамда атқарып жатқан жұмыстың барлығы сол пікірсайысты алған дағдыларға тікелей байланысты. Өйткені қоғаммен жұмыс істеу, аудиториямен жұмыс істеу, өзіңнің ойыңды еркін, нақты көрсете білу, анализ жасау, осындай көптеген дағдыларға бұл пікірсайыс өнері үйретеді. Жастарға дебат не береді? Енді былай қарап тұрсаңыз, негізі пікірсайыс, шешендік өнер дейміз, біздің ұлтымызға жат емес. Біздің ата бабаларымыз жиренше шешен, Қазыбек үш төле, Айтеке үш бидің өзінде сондай кез келген даудың дөп нұсқасын тауып айтатын болған. Енді бұл өнер ежелгі Грецияда да пайда болды, Римда да.
Былай қарапсаңыз, қазіргі біздің Қазақстанда бұл тек қана осындай студенттерінің, оқушыларының арасында ғана дамыған. Ал өзге мемлекеттер, мысалы, батыс мемлекеттерін алып қарасаңыз, бұл саяси аренада өте үлкен құрал. Яғни өзінің ойын жеткізу, халықты өзінің артынан ерте білу, сіздің қандай мүмкіндіктеріңіз бар екендігін көрсету, осының барлығы оларда, яғни көптің қолданысында, көпшілікке мәлім өнердің бірі болып табылады. Сондықтан да бүгінгі жастарға берер өте көп деп есептеймін. Енді бұрындары алып қашып әңгімелер болды, пікірсайысқа қатысты, ол онда ұрыса береді деген сияқты. Енді ол ондай алаң емес, өкінішке орай. Бұл интеллектуалды, білімді сынайтын алаң. Яғни егер де сіздің бойыңызда біліміңіз болмаса, сіздің интеллектуалдық логикаңыз дамымайтын болса, онда сіз бір мәселенің тоқ етерін айтып, немесе соған байланысты өз пікіріңізді білдіре алмайсыз. Енді қазіргі уақытта бұл білім саласында да өте актуалды деп айта аламын, өйткені өзім ұстаз болғаннан кейін қазіргі кезде жаңартылған оқу бағдарламасы деп жатырмыз. Енді көпшілік кейбір пікірлер екке жарылады, жарты ата-аналар қарсы, енді өзінің пікірлерін білдіреді, ал кейбіреуі қолдап жатады. Мен өз басым бұл бағдарламаны қолдаймын, өйткені ол бағдарламаның негізінде сыни ойлау деген бар. Яғни кез келген нәрсеге сыни көзқараспен қарау, соған байланысты өзіңіздің ойыңызды аргументтермен нақты дәлелдей отырып айта алу, ол оқушының да кез келген жас жеткіншектің де болашақта өзінің жұмыс атқаратын саласында керек болуы мүмкін. Яғни міндетті түрде керек болады деп айтуға да болады. Өйткені сіз өзіңіздің ойыңызды білдіре аласыз, сол арқылы белгілі бір екі жақты көзқарастарға анализ жасайсыз, сол анализдердің қорытындысын шығара аласыз. Қысқасын айтқанда, әр адамның бойына керекті қасиеттерді бере білетін орта болып есептелінеді. АПФ, БФФ, Линкольн, Дуглас және Карл Поппер, енді бұл бірнеше форматы бар дебаттың. Сізге өзіңізге қайсысы жақын? Енді мен бұл форматтардың, енді БПФ, Британ парламенттік форматы, бұл кейіннен келді, яғни. Халықаралық дәрежеде көп студенттердің әлем чемпионаттары, Еуропа чемпионаттары осы форматта көбінесе ойналады. Енді бұл форматтың өте көп мүмкіндіктері, жеңілдіктері бар. Егер де сіз өте ауқымды пікірсайыс турнирін өткізетін болсаңыз, онда осы Британ парламенттік форматын қолданғаныңыз жөн, өйткені бұл форматта 4 команда өнер көрсетеді. Яғни сіз бұл жерде төреші жағынан да кішкене сапалы дайындауға тырысасыз, және де бұл өте көп командалардың арасынан шын мықтыларды іріктеп алуға мүмкіндік беретін формат болып есептелінеді. Американдық парламенттік формат, енді бұл Америкада, бұлында екі адам өнер көрсетеді, және де екі команда бір-біріне қарсы ойнайды, үкімет және оппозиция болып. Линкольн Дуглас деген, енді өзі атында да тұр, кезінде Линкольн мен Дуглас деген Американың керемет саясатшылары болған, олардың арасындағы пікір сайыстар болған, президенттікке таласу кезінде соның атауымен аталып кеткен. Одан кейін президенттік деген де формат бар, яғни президент және кандидат өнер көрсетеді. Қазіргі уақытта ол көптеген саяси ареналарда қолданылды. Өзі алыс кетпей-ақ, жақында Украинада болған сайлаудың өзінде де Зеленский осы пікір сайыстың нәтижесінде жеңіске жеттік деп айтсақ болады. Өйткені көпшіліктің көңілінен шыға білді, көпшіліктің қалаған көкейінде жүрген мәселелерді көпшіліктің алдына паш етіп көрсетіп бере алды. Яғни өзінің қарсыласы, енді оның президент қарсыласы болғандықтан сондай форматта олар өнер көрсетті. Енді ол жерде көптеген өзінің ережелері, уақыт лимиттері бар. Енді өзіме көбінесе БПФ форматы өте қатты ұнайды, Британ парламенттік форматы. 4 команда өнер көрсетеді, өте қызу талқылауға түсуге болады. Сонымен қатар бірнеше команданың пікірін салыстырасың, қысылғанда көптеген идеялар шығаруға болады. Өйткені анда ашушы және де жабушы позициялар бар. Егер де сіз жабушы позицияда отырсаңыз, ашушы позицияда айтқан пікірлерден өзге жаңа дүниелер айта білуің керексіз. Демек, сіз өзіңізге дейінгі сөйлеп кеткен пікір сайшылардың ойын дамыту керек болатынсыз. Сол кезде сіздің көптеген ой пікірлеріңіздегі логикаңыз дамиды, интеллектуалдық жағынан кішкене білімді болуыңыз қажет болады. Өзіңіз үшін ең тартысты дебат деп қайсына атап өте аласыз? Кіммен сайысқа түстіңіз, қандай тақырып қозғалды? Өмірімде көптеген турнирлерге қатыстым. Соның ішінде өте былай айтатын бір екі турнир бар. Ол Шығыс Қазақстан облысы әкімінің кубогы болды. Қателеспесем, 2015 жылы болуы қажет. 64 команда болды. 3 неге лекке бөліндік, 20 командадан. Сол турнирде енді Қазақстан чемпионаты деп айтсақты болады. Қазақстанның кілең мықтылары жиналды. Сол турнир өте тартысқа толы болды. Өйткені плей-офф кезеңі дейміз, яғни 1-8 финалына өтетін командалардың өзін былай саусақпен санағанда асып кетіп жатты. Яғни мықтылар өте көп болды.
сол турнир өте есімде қалды, тартыстылығымен, сыйлық қорымен, өйткені қазіргі уақытта, енді бұрында пікірсайыста кітап деген сыйлықтар болатын, енді ол да маңызды сыйлықтың қатарында, кейіннен материал жағынан өте қатты сыйлық қорлары пайда бола бастады. Ол мәңгілік ел деген турнир, осы Петропавлда да болған турнир болып есептелінеді. Сол турнирде валютаға қатысты бір тақырып болған, яғни әлемдегі ең үздік валюталарды атайды деген. Сол тақырыпта өте көп зерттеуді қажет етті, яғни біз әлемдегі Еуропа мемлекеттерінің, әсіресе Швейцарияда енді банктік жүйенің орталығы болып есептелінеді әлемде. Сол мемлекеттің банк жүйесін, ақша валютасын мүмкіндігінше көп зерттедік, яғни қазіргі уақытта әлемде көптеген дағдарыстарға қалай төтеп бере алады, халықтың қолданысында қандай деңгейде деген сияқты жағын зерттеген болатынбыз. Яғни енді мүмкіндігінше бәрі жалпыға белгілі доллар, еуроны алады деп ойладық та, өзімізше бір ерекшелік танытып сол турнирде жеңіске жету үшін енді мүмкіндігінше көбірек зерттеуге тырыстық. Мақсатымызға жетіп ол турнирде жеңімпаз атандық. Одан кейін Алматы қаласында бизнес, халықаралық бизнес университетінде UIB деген, UIB Cup деген турнир өткізіледі. Ол да жылда республиканың кілең мықтыларын жинап өткізетін турнир. Сол турнирде де 60-тан көп команда болды. Сол турнирде де Альфа лигасында өнер көрсетіп чемпион атанған болатынбыз. Енді ондай турнирлер өте көп. Есімде қалған осы мықты турнирлердің бірі деп айтуға болады. Жалпы Алматыны мен Астананың пікірсайшыларының арасында бір өзара бәсекелестік бар дейді, рас па сондай? Иә, республикада енді өзге өңірлерде аса қатты дамымаған пікірсайыс. Енді былай қарап тұрсаңыздар, мықты оқу орындарының орталықтары ол Астана мен Алматы. Сондықтан да соған енді республиканың өзге қалаларының кіл қаймақтары жиналғаннан кейін екі қаланың бәсекелестігі өте жоғары деңгейде, өйткені кез келген турнирде осы екі қаланың пікірсайшылары бір-бірімен өте қатты бәсекелеседі. Және де олардың өздерінің спецификалық өзгерістері бар. Алматы қаласы мысалы АПФ форматында ойнағанда мүмкіндігінше қатты жақсы көретін болса, соған оңтайланған. Ал Астананың пікірсайшылары қазіргі кезде өзгерді. Олар БПФ форматына көшіп жатыр. Өйткені, неге десеңіздер, Назарбаев университетінің студенттері, Намат пікірсайыс клубы халықаралық деңгейде Еуропа чемпионаттарына, әлем чемпионаттарына шығуға мүмкіндіктері бар. Солар сондай өзгеріс әкеліп, осы Қазақ лигасына да сол БПФ-ті кеңінен таратуға, оның өзге де мүмкіншіліктерін танып білуге олар жағдай жасап жатыр. Соның нәтижесінде Астана пікірсайысшылары сол форматқа қазіргі уақытта толық ауысып кеткен. Енді мүмкіндігінше интеграция жасап, Алматы мен Астана өздерінше араласып, бір-бірінің форматын қолдануға тырысып көріп жатады. Енді шын мықтыға қандай формат маңызды емес деп ойлаймын. Егер сіз мықты болсаңыз, шынымен сіз кез келген жағдайда жеңіске жетесіз. Ал орыс пен қазақ лигаларының айырмашылығымен атап өтсеңіз, дай бар ма кәдімгі бір айырмашылық, мүмкін тақырыптарында ма, әлде жаңағы сайысқа түскендегі ма? Иә, айырмашылықтар әжептеуір бар. Ол жерде енді менталитетті де алуға болады. Енді мен айтпаймын, орыс лигасында да қазақ тілді балалар өнер көрсететін кездеседі. Бірақ енді мүмкіндігінше орыс тілді болғаннан кейін ол лигада сол өздерінің менталитеттеріне байланысты, стереотиптеріне байланысты өзгерістер болуы мүмкін. Айырмашылық сода ғана болуы мүмкін. Ал былай жалпы алып қарағанда ереже барлығына бірдей болғаннан кейін барлығы мүмкіндігінше бірдей өнер көрсетуге тырысады. Сондықтан да ерекшелік болатын болса, сол ойлау жүйесінде болуы мүмкін бәлкім. Ал былай аса қатты бір ерекшелік бар деп айта алмаймын. Енді ағылшын лигасында болуы мүмкін, өйткені олар әлемдік деңгейге шығып жүргеннен кейін, мен ойымша, ең бірінші тілді меңгеріп, онда өз ойыңды толық жеткізудің өзі бір шама еңбекті қажет ететін болып табылады. Еңбекпен қатар уақыт керек болады. Пікірсайыс алаңында енді өткір проблемалар көтеріледі. Дебатерлер оны шешудің бір жолдарын қарастырады, айтылады оның барлығы. Жоғарыдан құлақ түргендер болды ма? Осы сіздердің сөздеріңізге айтқандарыңызға. Енді кейіннен болып жатыр. Қазір мысал жастар алаңы деген, бұрындары естеріңізде болса, Хабар арнасында Азамат деген пікірсайыс бағдарламасы болған. Ол жерде екі жақ отырып, мемлекеттегі түйткілді мәселелерді экранға шығарған болатын. Енді қазіргі кезде турнирлер өткізіледі. Өкінішке орай жоғары тұлғалы азаматтар, олар сол турнирдің өткізілуіне қаржылай атсалысқанмен, сол турнирге көп жағдайда келіп қатысып көрмей жатады. Енді
ашылуында, марапаттауда болот енді ресми кезеңінде. Ал былай енді келіп қарайтын болса, жастар тарапынан пікірсайыста өте көп тың идеялар айтылады негізі. Енді бүгінгі қоғамды өзгертетін жастар деп жатамыз. Сондықтан да кейінгі лек жақсы келе жатыр. Егер де сол лек саяси аренадағы көптеген тұлғаларының орнын алмастыратын болса, өзгеше көзқарастар пайда болады кез келген заң жобаларына. Мысалы, енді бір мысал ретінде бұл пікірсайыс қоғамда нені өзгерте алады дегенге келетін болсақ, Америка Құрама Штаттарында парламенттің өзінде қызу пікірталас болады. Мысалы, олар бір заң жобасын алып, жай ғана оны қабылдап қоймайды, екі жаққа бөлініп, үкімет оппозиция болып, соның оң және кері жақтарын талқылайды. Мысалы, қарапайым біздің қоғамда болатын, мысалы, темекі тартуға қоғамдық жерлерде шектеу қоятын болса заңмен, сол шектеу не үшін пайдалы? Ол адамдарға қандай оң жақтарына келу мүмкін, қандай теріс жақтарына келу мүмкін, сөйтіп соны қызу талқыдан кейін барып қабылдайды. Яғни бұл жерде ол халықпен санасудың, немесе сол заңның халықтың игілігі үшін қызмет ететіндігінің бірден бір кепілі болып табылады. Егер де қазіргі кездегі жоғары тұлғада отырған, органда отырған кісілер пікірсайысқа келіп қарайтын болса, онда өте көп тың идеялар айтылады. Әсіресе қоғамдағы түйткілді мәселелер, ол қазақ тілінің дәрежесіне байланысты, қоғамдағы түрлі зорлық-зомбылықтарға байланысты, терроризмге байланысты. Негізі Британ парламенттік форматында көбінесе әлемдік деңгейдегі форматтар талқыланады, мәселелер. Мысалы, Сирияда болған жағдайға байланысты, Украинада болған жағдайға байланысты. Сондықтан сіз күнделікті өмірде көптеген ақпараттарды қарап отыруыңыз керек, зерттеп отыруыңыз керек, сол ақпараттарды қорыта білу керексіз, ол ақпараттың көздеріне назар аудару керексіз, жалған болмау керек па? Ал өзіңіз командаласыңызды қалай таңдайсыз? Қандай критерий бар? Енді командаласымды бұрын клубтан таңдайтын, Астана қаласында мен жеті жарғы пікірсайыс клубында болдым, ол клубтың үшінші курста президентте болдым. Сол клубтастар, енді клубыңның дәрежесін көтергің келеді, оның мерейін үстеметкің келеді, республикаға танымал болғанын қалайсың. Біз сол мақсатта жұмыс істеп, жеті жарғы пікірсайыс клубы Қазақстан пікірсайыс рейтингінде 2015 жылы қателеспесем үздік клуб атанған болатын. Ал былай енді республикада мықты ойнап жүрген пікірсайысшыларды қарайсың, оларға ұсыныс тастайсың. Енді сыйлық қоры мықты, қомақты болған турнирлерде көптеген пікірсайысшылар өте мықты әріптестермен келеді. Мен әріптестерінің бір критерийі бар деп айтпаймын, бірақ ұсыныс тастаған, немесе өзім ұсыныс тастаған пікірсайысшылармен ойнадым, жеңіске жетуге тырыстық. Ол енді өзге қалалардан да болуы мүмкін, ол аса қатты маңыз емес. Қазіргі таңда осы республикадағы пікірсайысшылардан кімді атап өтер едіңіз? Көптеген мықты пікірсайысшылар бар. Мысалы, енді өзімнің әріптесім болған Аманжол Бекарыстан, Еуразия ұлттық университетін бітірген болатын. Енді өте көп пікірсайысшылар айтуға болады. Алматыдан да Нұртуған деген пікірсайысшылар бар. Енді мен ойымша, ол пікірсайыста жетістікке жеткен азаматтар болашақта елдің тұтқасына ие болатын азаматтар. Өйткені әлемде қарасаңыздар, мысалы, Барак Обама, сол сияқты саясаткерлер, мысалы, олар кезінде пікірсайыспен айналысқан. Студент кезінде болсын, оқушы кезінде болсын, и олардың сондай мүмкіндіктері болашақта сондай жетістікке жетуіне өте қатты септігін тигізген. Өзіңіз пікірсайыста ойнағанда қандай позицияда ойнағанын ұнатасыз? Мен көбінесе қарсылық білдірген жақсы көремін, сондықтан оппозиция позициясын өте қатты жақсы көремін. Бірден үкімет болса, ол бірден алаңды көрсетіп, ашып көрсету керек. Ал оппозицияда сіз сол алаңға қарсылық білдіріп, өзіңіздің де пікірлеріңізді айту керек боласыз. Сол жерде оппозицияны жақсы көремін, себебі үнемі қарсылыққа шыққанда кез келген дүниенің кем-кетігін айтып, соны талқылап, оны қалай түзетуге болатындығын және де оны қалай өзгертуге болатындығына байланысты өз шешу жолдарында ұсынғанды жақсы көремін. Қазіргі таңда сіз Назарбаев зияткерлік мектебінде балалардың клубы бар, жаңағы балалар дайындайсыз. Жетістіктер қандай, қанша бала қатысады? Қазіргі кезде Император пікірсайыс клубы қызмет етеді Назарбаев зияткерлік мектебінде. Ол үйірме ретінде жұмыс жасаймыз, ерікті түрде кез келген пікірсайысқа әуестенген, үйренгісі келетін, қызыққан азаматтарды, оқушыларды қабылдаймын. Қазіргі уақытта клуб мүшелігінде 30-ға жуық оқушылар бар. Біз 2016-тан бері осы пікірсайыс үйірмесі жұмыс істеп келе жатыр. Соған біз Астана халықаралық оқушылар турнирінде 3-ші орын алдық. Қостанайда өткен Нишкап
деген республикалық пікірсайыс турнирінде екінші орын алдық, Семейде үздік спикер атандық, сол Қостанайда да үздік спикер атандық. Қысқасын айтқанда, республикада облыс көлемінде топ жарып жүрген оқушылар қазіргі уақытта бар. Енді олар өздерінің ерекшелігінде Назарбаев зияткерлік мектебінде студенттер іріктеліп түскеннен кейін олардың білімдері өте жоғары деңгейде, олар кез келген дүниені жақсы анализ жасай алады, ақпараттардан қиыншылықтар көрмейді, ақпараттарды үш тілде де олар оқи бере алады. Орыс тілінде, ағылшын тілінде, демек олар кез келген бағытта соны қолдана алады деген сөз. Сондықтан да біз қазіргі уақытта осы өзіміздің жұмысымызды бір ретке қойдық, үш лигада жұмыс жасаймыз, қазақ, орыс, ағылшын тілінде жетекші, ол өзіміздің оқушымыз, Майлина Данеля деген қыз, ерікті түрде ағылшын тілінде пікірсайысқа қатысқысы келетін қызыққан оқушылармен жұмыс істеуде. Енді арасында өзім мүмкіндігінше материалды деңгейде көмектесем, яғни түрлі ақпарат көздерін табуға, түрлі әлемдегі ойындарға сілтеме беріп, соларды көріп, содан тәжірибе жинақтасын деген мақсатта сондай көмектерді көрсетіп отырам. Өзге лигаларға да дәл солай. Аптасына 3 рет жиын өткіземіз. Ерікті түрде бір қатып қалған күндер негізінде бекітілгенмен де пікірсайыс ойнағысы келген оқушылар кез келген уақытта, кез келген жерде орында таңдамайды, жиналып өз беттерімен ойнай беруге болады. Қазір сіз ойындарға төрелік іздесіз ғой. Қандай бас талап қоясыз жалпы? Иә, енді жалпы төрешілерге ортақ ережелер бар пікірсайыстың. Ал енді мен өзім ойдың дәлелденуіне көбінесе баса назар аударамын. Яғни сіз белгілі бір негізгі аргументтің өзінің құрылымы болады. Атауы, оның түсіндірмесі және де оның дәлелдейтін дәйек көзі болу керек. Сіз белгілі бір аргументті ұсынып, оны мүмкіндігінше жан-жақты дәлелдеуге тырысу керек. Сол жерде қазіргі кезде сол аргументтердің толыққанды дәлелденуіне назар аударамыз. Яғни оның санына емес, сапасына деп айтуға болады. Яғни сіз ол аргументті қандай логикалық цепочкамен, яғни сатымен құрдыңыз, және де ол қазіргі тақырыпқа айтып жатқан қандай қатысы бар, толыққанды сол тақырыптың сұрақ тұрған сұрақтарына, яғни критерийлеріне жауап береді ма, соған қарай назар аударамыз. Енді командалық болғаннан кейін бұл жерде бір ғана пікірсайысшының мықты өнер көрсетуі аздық етеді. Сондықтан да сіз команда болып, екі пікірсайысшы да өте мықты сондай тұжырымдармен көзге түсу керек. Ал балаларды дайындағанда басымдықты неге бересіз? Енді қазір Генри Фордтың өте тамаша айтқан сөзі бар. Егер сіз үнемі білім алып, үнемі дамып отырмасаңыз, онда сіз өзіңіздің қалай қартайғандығыңызды білмей қаласыз дейді. Сіздің жасыңыз 20-да болсын маңызды емес, бастысы үнемі дамып отыру керек дейді. Сондықтан да мен де қазіргі жастардың сұранысындағы бар дүниелерді мүмкіндігінше қарап отыруға, соларды зерттеп отыруға тырысамын. Өзім де әлі күнге дейін пікірсайыста ойнаймын, түрлі республикалық турнирлерге қатысып жүрмін. Өйткені ол сізге бабыңызда болуға әрдайым. Енді спортшыларда сондай сөз бар ғой, әрдайым бапта болу үшін бәсекелерге қатысып отыру керексіз. Мен де өзім қатысып, өзіме мүмкіндігінше жаңа дүниелерді алуға тырысамын, сол жаңа дүниелермен оқушылармен келіп бөлісемін. Енді біз жиналыстарды әртүрлі мақсатта өткіземіз. Бір күндері толық форматты меңгеруге арнайтын болсақ, келесі жолы қандай өзгерістер бар, соларға арнаймыз. Және де келесі жиналыстарда ойын өткіземіз. Енді шеберлік сабақтарын мүмкіндігінше көп беріп тұруға тырысамын. Қазіргі уақытта Петропавлда өзіміздің дәстүрлі турниріміз бар. Тәуелсіздік тарихтың төл тартуы деген Назарбаев зияткерлік мектебінің қабырғасында өткізіліп келе жатыр. Сол турнирге мүмкіндігінше республиканың мықты пікірсайысшыларын шақыруға тырысып жүрмін. Өйткені сол турнирлерге осы облыстың өзіміздің оқушыларды қатыстырып, солармен тәжірибе алмасын деген мақсатта. Енді әрине сіз де көп бере аласыз, бірақ өзге де пікірсайысшылар келсе, ол өзгеше қырынан тануға мүмкіндік береді. Сондықтан да олармен қарсы ойнауға тырысамын, мүмкіндігінше шеберліктерін шыңдау үшін. Енді қандай жетістікке жету үшін, қандай еңбек қажет, қандай ақпарат қажет, соның барлығын беруге тырысып жүрмін. Пікірсайысшы енді жан-жақты болу керек, білімді болу керек, білікті болу керек, саясаттан, мәдениеттен, жалпы басты әлем жаңалықтардан хабардар болу керек. Осы ретте жас пікірсайысшыларға және осы пікірсайысқа қызығушылығы бар жастарға қандай кеңес берер едіңіз? Мүмкіндігінше көп оқу керек, көп зерттеу керек. Енді қазір ақпараттық қоғамның өте мықты дамыған заманы, қазір ақпараттарды еске сақтау өте қиын. Сондықтан да керекті ақпараттарды оқуға тырысу керек. Оның ішінде мысалы әлемдік басылымдар болады, солардың мүмкіндігінше
жазбаларын, жаңалықтарын оқуға тырысу керек. Енді күнделікті өмірде, әлеуметтік желіде тегінен тегін уақыт кетірмей, мүмкіндігінше пайдалы ақпараттарды алып қалуға тырысу керек. Енді бізде көбінесе жолда өтеді уақытымыз, бос уақытымыз қайда пайда болады? Қоғамдық көлікте сіз отырғанда тыңдап бара аласыз аудиосын, немесе оқып бара аласыз. Күнделікті бір уақытты әлемдік жаңалықтарды қарауға жұмсасаңыз, ол тек қана пікірсайыста емес, өміріңізде де сіздің таным көкжиегіңіздің кең екендігін орысша айтқанда кругозорыңыз кең болады ғой. Кез келген жерде кез келген адамдармен әңгімені қолдай аласыз, әңгімеге қатыса аласыз, сол әңгімеге қатысты өз пікіріңізді білдіре аласыз. Бақытжан, көп рахмет біздің хабарымызға берілген уақытта ма. Келіп, уақытыңызды бөліп, осы өзіңіздің қазіргі ұйыммен атқарылып жатқан шаруамен таныстырғаныңызға көп-көп рахмет. Алдағы уақытта сіздердің пікірсайыс клубтарыңызға, орталықтарыңызға сәттілік тілеймін. Осындай білімді, білікті жастармен толыға берсін, республикалық, халықаралық турнирлерге шығуға жасын. Рахмет.